Кешкі 9:00 эфирде Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеш. Хәзер болашақ темалар турында. Бүгінгі вазият белән бәйле Россия һәм Татарстан икътисадында нинди үзгәрешләр көтелә? Предприятиелар нинди сорауларын бар, тагын бер мәртәбә сөйләшеп, нинди тагын да безгә кирәк инде предприятиеларга шартлар тудырырга. Булар хакында тулырак Илдар Сафиуллин. Усада бистәсендә яшәүчеләр авыл яныннан узачак юлның яңа проектын булдырырга сорый. Оларның анда 4 полосага хәлек планируется итә проектлары, аннан соң 2 полосага күчә развязкадан. Уртак фикергә килә алдылармы? Очрашудан Гөлназ Сәйфетдинова. Салават күпере халкы өчен күптән көтелгән вакыйга. Транспорт белән йөрергә туры килә иде инде. Хәзер бит инде монда өй янында. Монда яшәүчеләр яңа сырхауханәне ничек кабул итте? Әдилә Закирова сөйләр. Ага базар, базарларның олысы. Изге Болгар жерендә шушындый Ага базар бәйрәменең узылы, узуына мин бик шат. Азия, Кавказ, Европа сәүдә юлларының кисешкән жерендән Алия Хәйретдинова. Тормыш лекегеше булмаячак, безгә яңа шартларга яраклашырга кирәк. Бүген ил икътисадының яңача үсеше турында Татарстанда фикер алыштылар. Хөкүмәт йортында Дәүләт Думасының икътисади сәясәт комитеты белән Татарстанның социаль икътисади тотрыклылыкны тәэмин итү буенча оператив штабының уртак утырышы үтте. Монда күтәрелгән мәсьәләләр илнең күпчелек төбәкләре өчен охшаш, санкцияләр кертелгәч, предприятиеләр яңа логистик юллар эзли, товарны сату өчен яңа базарлар да таба. Шушы күчеш шырында икътисадны үстерү өчен федераль дәрәҗәдә нинди канунлар карарлар кирәк. Шуны ачыклыйлар. Икътисадка яңача караш турында Илдар Сафиуллин. Будет совершенно все по-другому. Не нужно думать о том, а давайте вернем вот это. Ортка юл юк, бардик олға қарап, фикер ертерге керек деймінді қатнашушылар. Татарстан хүкеметі ертіндағы ең зор желыш залы шығырым тулы берді мүхим шара бара. Дәулет Думасының иқтисады сәйесет комитеті білен Татарстанда социаль иқтисады тұтырықлықны тәкмей түші оператив штабның ортақ кенешмесі. Республиканың зор ұйышмалары жетекшілері өзлерін бұршыған сұрауларына федерал министрлік өкілдеріне депутатларға жеткіре. Как мы жили раньше, что мы были экспортоориентированными. Біз бетілік шетел товарларына юз тұтып, Европадағы көп санлы партнерлар білән шілей едік. Олға таба олай болмайышақ. Мұны дұрыс етіп аңлау шарт. Ел ішіндегі иқтияжыны қанағатлендіре оларға керек. Шетел ұйышмалары базардан кетті, өзі біздікілерге яңа орындар баруға келді. Бұл мүмкіндіктен пайдаланырға керек. Хүкімет ертінде ұзған жиылышта Россия Дәулет Думасы депутатлары һәм федераль министрлік өкілдері қатынашты. Оларының төп мақсаты бүгін дүния иқтисадында болған хәлләрне күз уңында тұтып, илдә технологик бәйсезлік булдыру. Ә моның өчен үзебездә эшләп килүче һәр завод һәм сәнәгать оешмаларының эшчәнлеген йөрәк тибеше кебек тыеп торырга һәм вакытында тиешле чараларына күрә белергә кирәк. Мощность одной установки составляет 460 киловатт. Киңәшмә алдыннан анда катнашучылар Татарстан оешмалары эшчәнлеге белән танышты. Менә бу яр шаллының су җылыту җиһазлары ясаучы предприятиесе андагы автоматлаштырылган җылынмаларны күрсәтәләр. Бу компания 6 ел эшләү дәверендә республика базарында үзен күрсәткән инде. Хәзер ил дәрәҗәсенә чыгарган ниятлиләр. Россия Дәүләт Думасының иқтисади сәясәт комитеты вәкилләре яр шалыдагы башка оешмаларда Алабуга махсус иқтисади зонасында Яшелзән һәм Иннополистагы предприятиеләрдә дә булды. Шетел товарларына ничек итеп алмаш әзерләүләрен күрделәр. Обеспечение бесперебойной работы предприятий. Бүгенге шартларда сәнәгать оешмаларының тотрыклы эшчәнлеген тәэмин итү өчен республикада оператив штаб булдырылды ди җыелышта катнашучы премьер-министр Алексей Песошин. Иң төп бурычларның берсе предприятиеләрдә эш урыннарын саклау. Импортка алмаш булдыру эше дә нәтиҗәле барады хөкүмәт башлыгы. Создана рабочая группа по вопросам импортозамещения. Шетел товарларын үзебезнекенә алыштыру буенча эшче төркем оешты. Аңа Сибур холдингы, КамАЗ, Татнефть, югары уку йортлары вәкилләре керде. Бүгенге икътисади шартлар химия сәнәгате, резина һәм пластмасса җитештерү тармагына автотранспорт өчен кирәк яраклар әзерләүгә тискәре йогынты ясады. Бу юнәлешләр республикадагы җитештерү сәнәгатенең 28%-ын алып тора. Алга таба республика оешмалары тоткарлыксыз эшләсен өчен федераль дәрәҗәдәге карарлар кабул итү мөһим. Коллегам в рабочем порядке эти предложения были направлены. Бүгенге санкции шартларында республика оешмалары яңа үсеш юлларын эзли. Шетел товарларын үзебезнекенә алыштыру буенча сәнәгать оешмалары галимнәр, фәнни оешмалар һәм инженерлык үзәкләре белән даими эш алып бара. Предприятиелар нинди сорауларын бар, тагын бер мәртәбә сөйләшеп, нинди тагын да безгә кирәк инде предприятиеларга шартлар тудырырга, менә шуның турында сөйләшеп, яңа программалар турында сөйләшәләр безгә инде, менә безнең федераль коллегалар. Бергә утырып сөйләп, сөйләшеп, менә хәзер ничек тагын да инде бергә шулай итеп эшләргә
иктисады республиканы алгап барага. Хазыр Россия иктисады күн батыштан күн чыгыш базарына йөз тута, мынын нәтиҗәле юлларын булдырырга кирәк. Ә җитештерүне арттыру өчен махсус икътисад зоналар эшчәнлеге буенча федераль дәрәҗәдәге тәкъдим әзерләнә. Максимально снизить требования. Шетел товарларына алмаш әзерләүче предприятиялар нәтиҗәле эшли алсын өчен аларга таләпләрне киметергә кирәк. Барысы да махсус икътисади зоналардагы кебек ташламалардан файдалана алсыннар иде. Моның өчен бөтен мөмкинлекләрне булдыру шарт. Соответственно, становились пользователями всех льгот. Бүгенге җыелышта әйтүләренчә, Россия президенты карары буенча илдә технологик бәйсезлекне булдыру өчен өстәмә ярдәм юллары карала. Сентябрьдә сәнәгать ипотекасын гамәлгә кертү өчен федераль дәрәҗәдәге барлык карарлар кабул итәргә тиеш. Аның нигезендә 5% еллык ставка белән әзер сәнәгать мәйданнары сатып алырга мөмкин булачак. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Лойш районының Усады ауылы янында салынашақ юлы қойдан узашақ. Бүгін район жетекшілігі яқында яңа тұрақ комплекс түзейшек ұйышма вәкілдері, урма хужалығы білгіштері һәм ауылда яшаушылар шул хақта сөйлешірге жиылды. Эш шунда ки, әлігі айти ауыл шетінде юл салырға жиналар, ол яңа юртларға илтешек. Әмма эш башлануға халықның тынышлығы да қашты. Олар юлны башқа жерде салыны сұрайды. Бұл мүмкін хәлме? Бүгін нинди фикірлер яңғырады? Аларны Гүлнәр Сайфетдинова тыңлады. Вот. Лесопосадка, вот будущая дорога, черным отмечена, которая должна выйти в дальнейшем там вот на транспортное кольцо. Ишрашу бүгін юл салынашақ орында узды. Усады ауылынан дистеләп кіші район башлығы һәм түзуші ұйышма уәкілләрі. Мақсат келіп шыққан хәліні ортаға салып сөйләшу, болған сұрауларға жауап табу. Ауылдан ирак түгіл жерде 30 мың кішіге есепленген тұрақ комплекс түзірге жиналар. Хәзір онда елтешек юл салу үшін жер әзірлене. Ол 2014 жылғы генерал планда құрылған болған. Әмма халық оның орнына біраз көшірілген дей. В утвержденном генплане эта дорога идет вдоль забора. Генераль планда бу юл асфальт бетон заводы янындағы қима қырынан уза. Онда урманда өз орнында тұра. Әшінлікті қазір урманны кестелер. Бу юлны өз уақытында транспорт һәм юл хужалығы министрліклары тәқдим ете. Яқынша 5-7 ел әлік біз ішілеген документларда трасса шартлы рәвіште алынған еді. Юлның барлық түгел шиклері ғадетте соңыра қалетілі. Бу территория хәзір ағашлардан орындырылған енді ауыл халқының тағын бір сұрауы неге оны соқлап қалмадылар. Кем мұнда урманны кесерге қорар қабыл еттісің? Әлі ағашылар асфальт бетон заводынан ойырып тұрайды. Соқлағыш зона. Не үшін бестеде ешәушілерінің мәнфағатлары есеп қолынмай? Түзіліш компаниясы, урман хужалығы уәкілләрі бұ орында ішілерінің законлы рәуіште алып барлығын айты. Участок компроект ұйышмасына арендаға берілген. Бар договор аренды. В установленном порядке түзілген бар проект освоения лесов, госэкспертиза узған, бар лесная декларация. Шушы үш документ негізінде бұл участокны олар осваивают. Пройден государственная экспертиза. Бұл юл барлық дәрежелерде де дәулет экспертизасын узды. Проект федераль республика, федераль ұйышмаларда росланған. Здесь нет никаких юридически значимых нарушений. Бұл орында яқынша 400 ағаш кесілген. Отыртқанда 1 гектарға 4000 есебінен отыртылашақ деп білдірділер урман хужалығы уәкілләрі. Закон бойынша түзуші кесе һәм түзуші отыртырға тиеш. Но ул үзінің полномочияларын договор рәвішінде бүтән организацияға да бере ала. То есть бүгінгі күнде оның ондай обязанностьлары бар, юл обязанностьларын бір ел ішінде өтерге тиеш. Кесілген орманның шул рәвішілігіне тұрғызып боласын яшәушілер аңлый, ә юлны башқа жерден салуыны сұрайлар. Өз вариантларын тәқдим етәләр. Шушы завод қырыннан, дорожникларың заводы қырыннан, урман артынан жол ясарға яңадан. То есть проектқа корректировкалар кертерге. Сұраулар көп, бұл сұраулардың барысында қарап тұрға керек. Қазір ғана анық айтып болмай, дұрыс ма, дұрыс үгі ма деп енді халық жазғандар, біздің органдарға, құқық сақтау органдарына жазғандар, мыналарын тексеруі керек. Бүгін мында бұларға тиісті юлны проектлаған компания, олар бүгін мында келе алмағандар, белгілі себептер арқасында біз сөйлестік енді келесі аптаға тағы бір қат сұрасып, сабыр етіп, мына шушы сұрауларға жауаптарын олардан аларға деп. Келіп туған мәселелеріні ортаға салып сөйлешу дәвам етешек. Сейшәмбі күні болашақ ұшырашуға юлны проектлаған ұйышма уәкілдерін күтәләр. Гүлнәр Сайфетдинова, Олег Мыльников, Яңа Ғасыр каналы. Бүгін Қазанның Салават көпірі микрорайонында яңа балалар сырқауханасы ашылды. Әлігі районда қазір 25 мың кіші еші. Тезден яңа 11 юрт қолданылышқа тапшырылашақ. Ол мұндағы балалар санын 30%-қа арттырашақ дейлер. Енді қазір мұнда 8 мың бала бар. Шуңа көрі екінші сырқаухананың түзіліп бітуін төзімсіздік білән күткенлер. Берде бір жолы 2 педиатр қабыл етешек. Шұнысы да оңайлы. Олар өздері де Салават көпірінде яши. Бүгін сәлеметтік сақтау министрі білдіруінше, Салават көпірі микрорайонында үшінші сырқаухана түзіліп келе. Медицина
медицина объектларының барысы да ил көлем заманша стандартлар бойынша сапқа бастырыла. Сирене Шерифуллина үш бала анасы, олар белән сырхауханаға еш ерілгі туры келе. Моңаршы ол шоқты ирақ болған. Сирене 6, 4 һәм 2 ешлік балалары белән бірнеше шоқрымны жая өтіп ерген. Күршедегі бірінші салатқа ерейдірек. Жая бала белән, колясканы белән енді. Хай автобус бергеш енді, әзірек автобус белән де жерге тұр келді. Но қазір мұнда яқын болаш, бек удобны болашақ алла бірсар. Бірі сәт алдан шығайдым енді. Бірі сәт алдан шығам. Пока бұлар білен, екі бала білен, үш бала білен барабыз енді. Люзия Сабиржанова улын балалар бақшасын әзірлі, ул көрші ертағына еші. Бүгін табиптан керекли язманы 10 минут алып шықты. Маңа қадар оңа бұшыны башқарыр үшін бірнеше сағат керек болған. Мекір районың икінші шетіндегі сырхауханаға ерерге тұры келген. Транспорт білен ерерге тұры келейді енді. Қазір бетіне мұнда үй анында 5 минут, 10 минут кіресін, сразы кіресін шынсы жайлы. Яңа сырхауханада табипқа көрінерге тиешілі анализларына берерге барлық прививкаларына қодатырға бола. Яңа туған сабылар үшін сүт кухнесі да бар. Иртән әлігі коридорлар шығырым тұлы болам. Яңа технологиялар, заманча жиһазлар болғаны үшін әлігі сырхауханы күніне 125 баланы қабыл ете алашақ. Әйінде табипқа шират болса балалар міне мында ойнап тұра алашақ. Әліге берді екі педиатр жеді шафқа тұташы шілі. Олар да шушында Салават Купыры микрорайонында еші. Яңа сырхауханада бір сменіға 125 баланы қобыл ете олалар. Береге барлығы 2000 ерім күші біргітілген. Бүгін яңа қыстақаны әшінігі білен Қозан Марайл Сурмечин хам сәлеметлік соқлау министр Марат Садыковта тонышты. По месту жительства 2500 наших малышей. Берді еш өшілер яңа сырхаухананы енді көптен сұрады. Микрорайонның бірінші үлішінде мұндай объект бар еді, әмі онда еру бердегі халыққа шоқты қиынға тұры келе. Яңа сырхаухананы сауфқа бастыруда көрсеткен ердем үшін республика жетекшілігіне рахмет білдірем. Қозанның барлық районларында үзек мол шәһәр шетімі инфраструктура яхшы болырға тиеш. Салават Купыры микрорайоны йылдан йыл зурая күзге берді тағын 11 яңа йорт қолданылышқа тапшырылырға тиеш. Шуңа сәлеметлік соқлау программасы бойынша берді тағын бір хостахана түзілі. Ул Нурихан Фәттә һәм Наил Юсупов урамнары кесілішінде орнашқан. Бұл сырхауханының мейданы 8000 ярым квадрат метр болашақ. Онда халық үшін зор мүмкінліклер болдырыла. Күніне 750 кішіні қабыл ете алашақ. Шулардың 250-сі балалар. Салават Купыры микрорайонында яңа сырхауханы мәктеп балалар бақшаларынан тыш халық үшін ял ету орындары да болдырыла. Хәзір бірде жәмәғәт паркының екінші үлеші түзілі. Онда балалар һәм спорт майданчықлары, ясалма күл һәм амфитеатрда орналашақ. Әділә Закирова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Бүгін Менделеевский районы жетекшілігі Турай ауылындағы Тотар мектебі язмышына ашықлық кірті. Район башлығы Радмир Билеев айтуынша, қазір бейсіз экспертиза ұздырылашақ. Аның нәтижесі бойынша бинаны аварий халінде деп топсалар, тиешілі қорар қабыл етілешек. Есіңізге түшіребіз, Турай ауылындағы мектеп турындағы репортажына біз кешегі эфирімізді көрсеттік. Менделеевский районында Тотар тілінде білім беруші бірден бір учреждение ябылу алдында тұра. Бинаны 26 жыл ілік түзілсәлер де, ол нық енді таушалған. Бірінші экспертизадан соң аварий халінде деп табыла, әтиянилер бинаны түзіктендіру бола деп саны, қазір сұңғы қорарға келу үшін яңа экспертиза нәтижесін күтешіклер. Безусловно, по ее итогам мы будем принимать дальнейшие решения. Мектеп ошыларымы йоқма, мұны экспертиза нәтижесінен сынхар етешек біз, шынки авария халіндегі мектепте балалар ұқыту қорқыныш, ұқушылар үшін де, ұқытушылар үшін де. Егер де мектеп қобат авария халінде деп табылса, енеші де Ижевка мектебі шілей, онда профилі татар сыныфлары болдыру мүмкінлігі бар. Турай мектебінде ұқытқан бір ғана мұғалім де ішсіз қалмас. Біздің Ижевка мектебінде де, шәһәрнің басқа мектептерінде де оларға яраклы вакансиялар бар. Педагог, который работает в Турайской школе, не останется без работы. Мы дадим предложение, у нас есть вакантные места и в Жовской школе, и в городских школах, ну и многое другое. Әгер сіздің де бізге жеткіресе яңалықтарыңыз болса, WhatsApp-қа жазыңыз. Номері 89874-20-0101 хабарларына фото, һәм әлбетте видео язмары үшінде де жіберге мүмкін. Бүгін еттен құтқарушылар кеше оқыш көлі янында 2 күнілік юғалған иратның гәудесін тапты. Ол суда батып өлген. Жасады су үстіне ярдан 30 метр ерақлықта қалқып шыға. 2 күнілік бір түркім ешлер, есірткіш ішімліклер қолланып, мұнда ел еткен бұла. Біраздан бір ептешлері юққа шыға. Ана батып өлген деп ойлап, ешлер құтқарушыларын шақырта. Кеше оқыш көлінде су кірге ярамай, бұ турда кесету белгілері де бар. Қиыну сезоны башланғаннан берлі Татарстан сулықтарында 33 ғадеттен тыш хал келіп шыққан. Оларда 26 кіші. Шуғыля шуларының жидесі қызғаныш балалар.
Роспотребнадзор Татарстандағы құйынырға ерамаған елғаларыны да отады. Қосандағы Түбен, Заречи, Локомотив құмлықлары, Шулаяқ, Минзеле, хәм Мүслим пляжлары янындағы сулықларға кіру сәлемәтлік үшін қорқыныш. Олардағы су сифаты ношар, санитар төлеплерге де тұру келмедей білгішлер. Шулаяқ, Минзеле шәһәр пляжы сулығында паразитлар болуы да ашықлана. Башладағы Тирен көлді шиста түгіл шундуы Халлойш хәм Мамадыш құмлықларында көзетілі. Бүгіннерде Татарстан көгінде біздің республикаға хос болмаған көрінішке үйірмеге топ болдылар. Әлігі кадрларына Лойыш районының Имен Киска ауылы янында бір балықшы түшіріп алды. Қора бұлытлардан су үстіне нидер сузылған кіші илға ауылында ешевшілер де шунды көрінішке топ бола. Тағын бір үйірмені Тәтіш районы Пралей Кашы ауылы янында көргеннер. Метеорологлар Татарстанда шыннан да үйірмелер бұлғалай, хәм сүңгі иларда олар еш аяды білдірі. Әмі әлләні зур қорқыныш тудырмайлар, жердегі әйбірлерін көтеріп алып кетерлік күшлері жоқ. Мындай табиғат көрінішін су хәм хауа температурасының бір-бірсінен шоқтай айырылуы білен бейлеп аңлаталар. Узенький такой. Небольшой, но прям крутится конкретно. Я думаю, если я туда попаду, меня затянет. В нашей полосе стоит отметить, что они не могут достигать настолько мощных масштабов. Біздің полосадағы үйірмелер шетел фильмдерінен көріп білген кібік зор хам қуатлы бола алмай. Ғадетте мұндай көрініш су бойларында көзетілі хамы ұзаққа созылмай. Йор бойына келіп жетсе, құры жер үстігінде тынышланып қала. На берег, в общем-то, буквально через считанные минуты, в некоторых случаях десятки минут, они затухают. Қозанда бүтін дүния Татар Конгресінің 8-ші съездіна әзірленелер. Ол 30-ші июлді бошланайша, хәм Конгресінің 30 жылығына бағышлап ұздырыла. Юбилей елінда қунақлар көп болашақ, олар шетелдерден шулайық Донец, хәм Луганск халық республикаларынан келер деп күтілі. Бүгін Милли Шура жетекшілігі әзірлік барышы тұрында сөйледі. Толырақ Шулпан Қасымова. Бүтін дүния татар конгресінің 8-ші съездіне делегациялар 30 июль күні келе башлаяшақ. 35 елден 1500 қонақ шақырулы. Бұл күні олар Пішен базары фестивалін көре алашақ. Ол кешкі 6-да башланыр деп күтілі. Екінші күні қонақларыны Изгі Болғар жеріне саяхат күтті. 1 августта бүтін дүния татар конгресінің милли шура отырышы ұзашақ. Биыл ол қатынасушылар саны көп болу себепті Қазан Экспо халықара көргезмелер залында өткерілді. Биыл милләттәшләрдің тілегін есепке алып, 7 секцияда фикір алышашақлар. 2 августта республика жетекшілігі қатынасында пленар отырыш планлаштырылған. Шура рәйісінің отчеты болашақ, һәм шушы доклад негізінде бүтін шығыш жасаушылар болашақ. Там енді түп сұрауларының бірсі, біз яңадан 75 кішіні милли шураға сайлап, һәм шуларының бірсі арасынан рәйісіне сайлап, аның қаршында бұрыш қойшақпыз. Резолюция қабыл етілешек, һәм резолюциядағы тәқдимлер, дискуссион майданшықларда шыққан фикір тәқдимлер білінген түгіл, әміне шушы біз 5 жылға нәтиже ясыйбыз. Бүгінгі күнде милләтебез алдында тұрған бұрышларыны белгілейбіз, оларның шешу юлларын. Зор шараға әзірлік бара. Шетелдердегі татар іштимағы ұйышмалар білән ішлеу бөлігінде есімлікні барлайлар. Биыл Германия, Австралия, Чехия, Швеция, Италиядан милләттәшләребіз шақырулы. Енді 8-ші тапқыр келуші ақсақалылар да біріншігіне келушілер де бар дейлер. Бірінші тапқыр енді Пиреней отрауынан, һәм шулай Латин Америкасының Перу дәулетінен милләттәшләребіз келер деп ышанабыз күтілі. Екінші съез материалдары, үшінші съез материалдары, дүртінші съез. Марс Тукаев, Россия түбәкләре татар іштимағы бірләшмәләре білән айми элемтеде. Ул әле беренче съездда волонтер булып эшләгәнен хәтерли. Бүгенгедәй хәтердә алар менә шундый жылы очрашулар, койдан гына килмәгән милләттәшләребез күз яшьләре белән бер-берләре белән кочаклашып, елашып, шулай сәламләшкәннәр иде. Бөтен дөнья татар конгрессы 1992 елда ышты. Шул елда аның беренче корылтайы үтә. Инде 30 ел дәвамында ул бөтен дөнья татарларын берләштерүче төп үзәк булып тора. 5 ел саен аның съезды үткәрелә. Шулпан Қасымов, Ишат Мөхәммәтов, Яңа Ғасыр каналы. Европаға юл ярған Қозан тарихында да зур із қалдырған. Биыл бүйік император Петр I-нің 350 елығын белгілі өтелер, оңа бағышланған шаралар башқалада да ұздырла. Бүгін, мәселен, Кремль білемелерінде өткен фәнни конференцияға тарихшылар, ғалимнер, музей қызметкерлері жиылды. Петр I Россияда деңгіз флотын болдыру үшін көп күш құйған. Бұл үште Қозан губернасы кішілері де зур үлеш кірті. Темына Инзиле Хусайынова дауым етеді.
Началось Великое посольство 9 марта из Москвы у землям северо-запада российского государства. Европа на гизген, Азияга борышлы Козан аша уткен. Петр Беренчи узган юларны бүгін Башкала Кремлиндегі көргезмеде көрерге болайды. 1697 жылда әлі еш Петр дипломатлық миссиясы білен Европаға юл тұтан. Эстония, Латвия, соңынан Германияда була. Әлігі жерліклер олардағы яңалықлар білен таныша. Еще одна была задача. Ул корапларны түзу үшіне біріншілерден болып алына. Өзіде қолына болта тұтып ішлі. Россияге Европадан әлігі үлкеде қызмет қойушы мінглеген білгішін алып келе. Петр бірінші Австрия, Саксония, Голландия, Англия, Венеция һәм Италия бойынша саяхат итә. Төп мақсатта Россияның күшлі диңгіз флотын түзу була. Петр бірінші ул бейік Россияның патшасы, императоры. Ул Казан губернасының усишене зур элеш кеткен шахес татар халык өчен башка халыклар өчен Петр беренче Петр первенең роли искиткеч зур. Он стремился сделать. Ул Россияны иң зур державаларның берсе итәргә тырышкан. Моның өчен Балтыктагы диңгез флоты кирәк булады. Аннан башка Россия икенче төрле булыр иде. Россия флоты төзелешендә Казанның да өлеше бар. Нәкъ менә Петр беренче указы нигезендә башкаладагы адмиралыкка нигез салына. Казан губернасы ул чорда караб төзү өчен кирәк булган агач материалларын әзерләп җибәрүче үзәк саналган. Биш балта бистәсенә 1718 елда патша буйрыгы буенча балта осталары тохта ярушылар китертелә. Петр беренче һәм аның эшчәнлеге белән танышу тарихны аңларга ярдәм итә. Бу вакыйгалар хакында киләчәк буында белергә тиеш дип саныйм. Казанда Петр беренче 300 ел элек үзе дә булган. Ул монда Персияга барышлый 1722 елда туктала. Болгардагы ак манарага да күтәрелә. Быел патшаның тууына 350 ел. Шул уңайдан оештырылган конференцияләргә тарихчылар, музей белгечләре һәм галимнәр җыела. Императорга багышланган чаралар 23 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Индира Хсәйенова, Гадел Миндубаев, Яңа ғасыр каналы. Бүгін бұрынғы Бұлғар музей тыйылығында Аға базар деп аталған халықара этномәдени фестиваль башланды. Туған якны үйренушілер аны иң зур, иң түп базар деп те йөртә. Шундый сәүдәрәтләре мында 12-14 ғасырларда ук булған. Әлеге базар Европа һәм Азия сәүдәгәрләре жиылып, сату итү майданы гына түгел, үзенә күрә мәдәни үзәк булып та торган. Тарихта калган гореф-гадәтләрне республикада инде 2-нче ел торгызалар. Изге Булгар урыны нәкъ менә монда 12-14 гасырларда Ага базар уза да инде. Сәүдәгәрләр монда Кавказ, Европа, Азия илләреннән килә, үзләренең уникаль эшләнмәләрен сата. Бездән исә бал, тукымалар, күн эшләнмәләрен алып китә. Һәм инде менә 1000 ел узгач Ага базар үзенең тарихи урынына кайта. Ага базарга саяхат сәүдәрәтләреннән башлана. Монда кәсипчеләр һәм ашсу осталары үз товарын тәкъдим итә. Әлкидән Ильяс Идиятуллин агач эшләнмәләре алып килгән. Балта остасы булган бабасының һөнәрен дәвам итә. Соңгы елларны беләсезме, мин бик күп ярмаркага бәйрәм. Күбрәк халык хәзер кешенең ни, үз кулы белән эшләгән әйберләрне күбрәк алалар, яраталар. Менә такта гади генә инде, матурлык бит инде матур. Балық бистәсенең ұста куллары бәйләгән шилтерләре белән дан тота. Әлеге кәсеп аларда 16-нчы гасырдан бирле сакланып калган. Соңгы 10 елда әлеге юнәлешкә яңа сулыш эрергә булганнар. Икенче тапкыр катнашабыз менә бу Ага базар фестивалендә. Үзебезнең һөнәребезне күрсәтәбез балык бистәсенең ул элек-электән килгән булган. Хәзер без аны торгызу өстендә эшлибез. Милли бизәкләр төшерелгән соба мендәрләре исә бүген Эстония, Бельгия, Япония, Франция, Кытайда яшәүче татарларның үйләрен бизи. Менә шундый выставкаларга кашан чыгасым, шундый мероприятиягә. Самый приятный, да? Мен мимише, менә карап утырам мен әле. Менә кеше узып китә, ой, шундый матур татар мендәрләрен ишеткәч, вообще даже алмагач алган кебек була. Татарстанда яшәүче милләт вәкилләренең мәдәниятләре белән иҗади коллективлар таныштыра. Алар республиканың 15 районыннан җыелган. Алабугадан Аккас Крешин коллективы Ага базарда икенче тапкыр катнаша. Алар өчен фестиваль ата-бабаларыннан калган гореф-гадәтне саклау мөмкинлеге. Бүгенге фестивальгә без үзебезнең крешиннәргә генә хас булган Петрауга багышланган йола әзерләдек. Аны җиләкле Петрау дип атады. Кукмара гармунчылары исә Ага базарда әле беренче тапкыр гына катнаша. Борынгы онытылып бара торган татар җырларын фестиваль өчен дип махсус өйрәнеп килгәннәр. Күптән яшьлек инде яшьләр пенсионерлар да бар, пенсионер яшына җитүчеләр дә бар.
Мен ашол үзебіздің мұңларыны юғалтмас үшін шушы ансамбліні ештірді. Үйштірушыларының ең зұр қиялы фестивалінің олға табада дәуам етуі. Былтыр Бұлғарда ел бойынша 600 мін турист келген болған. Бұл енді шушы уақытқа оқ 360 мін кіші изгі жерлерге сәфер қыла. Посмотрите, сколько разного вида народного творчества. Күргіз әйлене тиреді қолық ижатының нинди өрнекләрі орналған, көзлер қамаша. Барысында тұтып қорысы, ішлеп қорысы келе. Мында келген һәр кім Бұлғар объектларын көріп, тарихы һәм мәдениеті білен қызурланып қына қолмай. Не просто уже смотрит объекты, не просто восхищается своей историей и культурой. Балалар үшін милли ойыннар әзірленген, әйтек мұнда жиеден уқ атырға мүмкін. Элек митинді біздің ата-бабаларыбыз, табынға итап қайтушылар, балаға қайтушылар дегенде, шынан енді міне бұ шығыл, бек мүхім шығыл енді, ир ат өзіннен өзі бұ хынарыны, хынарыны шығылыны, кішкентайдан білсе енді, значит, өз ғайласын ол енді ит білен, балық білен тәмин етешек енді. Біз келдік ұлы группа білен, ұлы автобус білен 43 кіші. Шынап та халық, түрлі халық милләтләре ұшырашалар, көрішелер, бір-бірісі білен сөйләшелер. Менің ойымша бұл бәйрәмлерінің болуы бик мұхим деп ойлаймын. Оға базар фестивалі 3 күн дәвам етешек, ертеге дамында сәудегірлеешек, этно музыка яңғырыешек, туристларыны күтіп қолалар. Бұлғарда Нолия Хайрдинов, Алмаз Зиядинов, Яңа ғасыр каналы. Әлігі сағатқа шуынды еңалықтар еді, шығарылы шоқырында шешекілі қозан күздерігізіні еркелесін, жәйгі шілледегі бошқала күзелдегі операторыбыз Вадим Илларионов түшірген кадрларда әмін сәсізім білен сауғылашам. Түгіл. Алине, келелі мұнда. Нәрсе болды енді? Бұ бейт, шанмаслық, хәл. Бұ фатерлар бұшқа дейерлік. Светлая долинада фатерлар 0,1%-ға. 30 елға ортырып түлеу бары тек 91 мың сум. Когда купил автомобиль, получаю номера, и жизнь прекрасна и светла. И даже если вдруг квитанции оплачивать, пора спокойные нервы и голова. Сменю водительское удостоверение, если надо заменить. А то к экрану нужно прикосновение, и можно меньше заплатить. ГИБДД. Всегда в настроении. ГИБДД. Возьму и наберу. ГИБДД. Транспорт и вождение. ГИБДД. На госуслуги.ру. Раскройте истинную красоту и блеск необузданной стихии в новом проекте Казанского цирка «Дыхание льда». Срочно нужны деньги? Мы поможем. Открываем летний сезон вместе. Оформите заявку в офисе вашего города или на сайте центрофинанс.ру. Телефон 8 800 737 67. «Окна страны». Приглашаем к сотрудничеству дилеров и строительной организации. Подробности на сайте окнастраны.рф. Исәнмесез, эфирда хава торышы чарылышы. Республика бізді жылы антициклон хокимлік еді. Сізнің үшін қызықлы мәғлюмет. Кухня гарнитура ғызны, яки шкаф купе ғызны яңартырға ойлады ғызмы. Бары тек июль озағына қадар өзігіз тілеген жиһазға 5% тошлама білен заказ беру мүмкінлігі бар. Тошламалар турында 2-167-166 номеріна шолтыратып білерге мүмкін. Яндекс погоды мәғлюметі бойынша, күнек күншіғыш бүгілме бауылы озна қайда яуым түшімсіз хауа температурысы 27 градус жылы.
Дөньяк көн шығыш түбін камы яршалы ола бұғада шулай оқ жылыташа күндіз орташа 27 градусқа қадар жылы. Дөньякта оқтаныш әгәрже Менделеевскіда яуым түшімсіз 27 градус жылы деп форазлана. Дөньяк күн батыш орша Кукмара Болташта ояз күн 27 градусқа қадар жылы. Дөньяк күн батыш Бұлғар Буа Шүпрәліде қияш сиындырешек орташа 27 градус жылы. Шистай Нұрлат Мамадышта шулай оқ қияшлы күндіз 27 градусқа қадар жылы. Якшембі шулай оқ жылы хам қияшлы болады форазлана. Башқалабыз Қазанда ояз, яуым түшім күтілмей. Күндіз 28 градус жылы деп фаразлана. Жел түньяқтан. Атмосфера басымы Түркіміш бағанасының 752 миллиметрін тәшкіл етті. Хауаның шағыш тұрмаш адымлылығы 62%. Жерінің магнит қары тыныш. Бүгінге мінеш олар. Сау сәлемет болығыз.